Шымкентте 64 мектептің 348 мұғалімі тестілеу сынағына қатыспай жалған сертификатты сатып алған. Олардың мұндай айласын мектептегі әріптестерінің шағымынан соң құқық қорғау органдары әшкереледі. Мұғалімдердің арызы негізінде республикалық тестілеу орталығының базасына тексеріс жүргізген қаржы полициясы педагогтардың сынаққа мүлдем қатыспаған дәлелдеді. Енді алаяқ мамандар заңсыз емденген 194 миллион теңгені қазынаға кері қайтармақ. Ал олардың сыбайластары сотқа тартылады. Бұл мәселе 2018 жылы орын алған, аталған мәселе бойынша қылмыстық іс қозғалып, алаяқтық факты бойынша сот процесі жүруде.